Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі Ерен Еңбек бағдарламасында біз өз нәпақасын етік тігумен тауып жүрген Сейіт Бектасов есімді ағамыздың шағын шеберханасына келуді жөн көрдік. Ал енді бүгінгі бағдарламамызда етікшіліктің қыр-сырымен сіздерді таныстырамыз. Солай болса, ағамыздың шеберханасына ат басын бұрайық. Қадірмен телекөрермендер, мен дәл қазір мына жыртылған етігімді қолыма алып Сейіт ағамыздың бөлмесіне келдім. Шағын ғана шеберханасы, міне осы жерде бұл кісі талай жылдан бері қарай жыртылған аяқ-киімдерді жамап келе жатқан ағаларымыздың бірі. Ал енді біз осы аяқ-киімімізді жасату барысында ағамызбен әңгіме дүкен құра тұрайық. Ал сіздер бізбен бірге болыңыздар. Ал енді Сейіт аға, мына аяқ киімімді өзіңізге алып келдім. Мына тігісі сетінеп жыртылды. Енді осыны жасап берсеңіз. Жасаймыз қазір, мұны күрелейміз, соң кейін машинкамен тігеміз. Болады ғой. Қатырып береміз, иә. Жақсы. Онда жұмысты бастай берейік. Аға, енді өзіңізге таза аяқ киім. Иә. Енді өзіңіз осы жұмысты етік тігумен, етікшілікпен қай кезден бастап айналысып келе жатсыз? Мен 1973-тен бері мынау неде Алматыда аяқ киім несі училище болған. Фабрика, Жетісу фабрикасы. Иә. Соған оқуға келдім 73-те. Иә. Ол кезде қылшылдаған баласыз. Иә, жас кезде 17 жастан школдан кейін институтқа түстік, түсе алмай қалдық. Содан кейін сол жерде прямшіктер қабылдап отырады ғой. Иә. Жұмысқа келіндер, жұмысқа училищеге бесплатный тамақ, бесплатный киім. Иә. Еще стипендия төлейміз дейді. Иә. Соң бардық десеміз, амал жоқ. Иә. Енді оқуға түсіп келгеннен кейін бәрі рабочий класс қой біз енді. Соң барып оқыдық. Транспортан четыре мына Рахат фабрикасының қарамақасында. Иә. Сонда бір жыл оқыдық, 10 класс бітіргенде бір жыл. Сенсіз бітіргендер 2 жыл оқитын да ол кезде. Стипендиясын береді, тамағын береді. Иә. Соң 2-3 айдан кейін практика аппарат фабрика Жетісу. Бірінші фабрика, бірінші номер. Мынау Төлебай 36-та. Сонда 6-сы сияққа бардық. Иә. Оқып-оқып. Сонда мен станокқа мынау не қойылды? Конвейер. Иә. 6-дан тұрасың, 7-те уже жұмысқа барасың. Иә. 7-те уже конвейер жүреді. Иә. Соған үлгіруім керек. Үлгірмесең уже 13 зарплата, 14 зарплата деген жоқ. Иә. Сызып тастайды, енді біз ученик қой, бізге ештеңке жоқ. Астана жұмысшыларға да солай болған ғой. Содан кейін кешікпей 7-ден қалмай жұмысқа барып жүрдіңіз. Мен 5:30-да тұратын үйден, шөп қалмау үшін. А бізге положено 8-де. Ну, все равно просто не ой, еңбек еткің келеді, жұмыстан келеді ғой. Қызығасың ол кезде жассың. Аяқ киім қалай жасауын білмейміз ғой. Қызық бізге ол кезде болған. Сол қалмай істеп, сол 6-сы сияқты істедім. Фабрика мынау неде қазір Мақатай көшесінде ғой? Иә. Құлаев пен қиылысында. Екінші этажда қазір магазин сап қойды ол жерде. Сөйтіп үйреніп 19 жыл сол жерде істедім. Сол фабрикада сол кіргеннен 19 жыл бойы. Бой бермен, бір прогул да жоқ. Анда-санда бір қолыңды кесіп алсаң туда-сода или қатты ауырып қалсаң ғана, былай 5 прогул істеген мен. Қанша медальдар алдым там, сол сарауына, ғане, жарыстарға қатыстыңыз. Петелетіне, нені пландарды 2,5 жыл орындап шықтым. Сол, сонан кейін бітер кезде андай медал да берді, доблестный за труд. Доблестный труд дей ма, сондай жазу бар. За доблестный труд. Қақта медалдарыңыз? Үйде. Музейде үйде жатыр шығам дейінде. Сол. Ал енді одан кейін 19 жыл істедіңіз сол жерде, е? 19 жыл. Одан кейін фирма жабылды. 91-де жабылды, сонан кейін біз қайда барамыз? Разруха. Түк завод фабрикасын бәрі істемейді. Соның бәрі жан жаққа кетті. Елшінің барлығы жан жаққа тарай бастады. Енді увольняться еттің, не істейміз енді фабрикада, если ақша бермесе, жұмыс жоқ, не істейміз? Жан жаққа кеттік бәріміз. Иә. Сосын? Соның кейін лимонадта саттым, басыра барып, бала шағын асау керек. Жаздың күні гриптен саттым жинап, Польшадан.
балаларды асау керек қой. Не істейміз? Амал жоқтан. Иә. Бәрін істедік. Ал енді бұл жерді қай кезде қалай аштыңыз? Бұл кезде орыс кісі істейтін. Ол кісі пенсионер. Сол кісі ашты, соң енді оны істете алмай қойды. А, бір кісі өзі арнайы ашты осы етік жасайтын. Иә, жасайтын біреулер алды, олар жұмыс істемей қойды бұл жерде. Иә. Соның кейін мен басқа жасап жүрген, соң мен шақырды. Өзі аяқ емісті кетін едіңіз? Тоже бір кішкентай ғана бір помещение істеп жүрдім да. Бірақ өзіме жететін еді ол жалғызға. Иә. Соң маған келді, Саке маған көмектесіп жіберші, помоги, пожалуйста, я горю деді. Соң келдім осында. Мен келемін ол жерді гүлдендіріп жіберемін дедім, адам көп болады. Иә. Енді так мына кіріп шығады, шығып жатыр да қазір. Иә. Солай. Сөйтіп бастадыңыз. Соны бастадым, Құдайға тәуба мына жерде. Бұл жерге келіп 2002-де келдім, міне уже башты 14 жыл істеп отырмын. 14 жыл болды осы жерде істеп жатырмын. Иә. Ал енді аяқ жасау керек, аяқ байланысты өзіңіздің кеңестеріңізді айтып отырып, мына аяқ жасап тасақ, не істейміз енді мұны? Не істеуге болады? Қазбан клейлейміз, соң кейін кішкене кептіріп, тігіп тастаймыз. Соң кейін кремдеп беремін, жылтыратып сөйтіп. Енді сіздің қалай жасайды екенсіз, сізді бақылап отырсақ бір көрсек. Осылай өзімізбен ала келген аяқ киімнің жыртығын жаматып алу үшін етігімізді ағамыздың қолына ұстаттық. Ағамызды не істеу керек екенін бірден түсіне қойды да, үнемі пайдаланып жүрген желімін ажыраған былғарының ортасына сүйкей жақты. Жақпай тіксе де болады, бірақ ана қашысы болмайды да, мына тіккеннен кейін клей қатып ұстап тұрады. Соның кейін біразда... Өзіне клей жағылмаған ғой деймін бұл? Клей ол жақта жақпай, жақсадан да резиновый клей жағады да, олар қашысын жоқ. Кішкене жыртылса, мына жыртылып кете береді. Біз затына бізде резиновый клей болатын жетісуда. Соны жағады, ол тастай қатады. Соның ішінде мына материалдар да жоқ, көрдіңіз ба? Мына салатын, мына жерде материал салатын бұрын. Лента мынандай кішкене тонкий. Қатты ма? Қатты. Ол ешқашан үзілмейді. Енді мына осы союзкаларға жалған жерге салады. Бұрын фабрика солай істейтін. Иә. Қазір ондай жоқ, көрдіңіз ба? Міне. Жоқ. Салынбайды. Мынандай тонкий ақ лента болатын. Капроновый. Соссаңыз үзілмейді ол. Жетісу аяқ киім қандай, киіп көрдіңіз ба? Енді оның аяқ киім киіп көрмедік ау, көрдік па? Білмеймін. Көрдіңіз, көрдіңіз. Мысалы, 4 балада бәрі көрді, 4 бір бала кесе бас үлкені. Төртеуі де киіп шығады. Киіп шығады. Тозбайды, соны отқа жағатын. Мана ел деп. Е, енді сіздер аяқ киімнің қандай несін жасайсыздар? Түгел бастан аяқ жасай бересіздер ме? Табанын ауыстырасыздар ма? Табанын ауыстырамыз. Соның кейін мына бойқысын жасаймыз, қолдан келген түгел жасаймыз. Мына аяқ киімін, например, жерін қысса, расширять етеміз. Иә. Задник саламыз ішіне мынаны, карман дейді. Иә. Орысша карман, былай қалта дей ма, қазақша. Иә, сол. Сондай жасаймыз. Қолдан келген. Мұзылып кетпеу үшін ба? Мұзылып кетпеу үшін. Соның кейін қолдан келгенше, қолдан келген бәрін жасаймыз. Мына енді кепті, қазір сіздікін тігіп беремін. Енді өзіңіз, ұлыңыз бар. Өзіңіздің осы кәсібіңізді үйреттіңіз ба оған? Кезінде үйреткем, ол өзінің фабрикада істеген. Бір ай, екі ай. Ученик кезінде. Школьный каникул болды ғой. Иә. Сонда істеген. Содан кейін үйде де істеген. Содан кейін оқуға түсіп кетті де, оны істемеймін. Ей, балам дедім, қол кәсібі ешқашан өлмейді. Иә. Істеу керек. Әкенің кәсібін істеу керек. Ақыры келді, мамасына айтып, айтшы папама жұмыс қалды деймін, алмаймын оны кезінде айтқанда. Тыңдамай қойған, пускай мучиться дедім. Иә. Жүріп-жүріп қайтадан келіп, папа жұмыс қалшы деп, алдым, не істеймін? Балам ғой. Үйрету керек. Енді өз өнеріңді оған өткізбесең кімге өткізесің? Жастайында әкесінің қасында жүріп етікшілікті үйренген Мұрат есейе келе басқа салаға бет бұрады. Бірақ балдәурен шақтан көріп біліп, әкемен жағаласа, жармаса істеп үйренген етікшілік өнері бәрібір оны өзіне тартпай қоймады. Бұл жұмысты 15 жастан үйреніп бастадым. Бірінші ұстаз әкем болды. Сол жұмысқа көрсеткен әкемге үлкен рахмет. Соң әлі үйреніп жатырмын, әлі көп жұмыстар бар үйренетін. Мұраттың ендігі арманы әке жолын жалғастыру. Етікшілікті отбасылық кәсіпке айналдырып, қыста тоңдырмайтын, жазда ыстық тартпайтын, жаңбырда шылқылдап су болмайтын, баланың аяғын майтабан етпейтін, қысқасы талаптарға сай сапалы өнімдер шығару. Бұл машина мен өзі 15 жылда қолданып келдім, Қытайдың машинасы бірақ, мықты машина. Мына осындай аяқ киімдерді бәрін тігеді. Ана жеңіл сумкаларды тіге береді.
Ана қолдан тіккенше, мына машинамен тіккенде өте оңайлығы, бізге тез болады. Мына көрдіңіз бе, бас жағын тігіп отырмын. Мына қолым сыймайды оған. Мына машинаның мына несі, мына сиятын жері бар. Жеңішке де мына до конца, мына аяғына дейін кіреді, мына басына дейін сиятты. Осы машинаға рахмет. Қанша жылдан бері еңбек қосып осы машина бұзылмасын. Тағы бір 15 жыл өмір сүрсін. Сол кейін басқасын ала жатамыз, көлеміз ғой енді. Алла берсе. Аға, қазіргі аяқ киімдер неге сапасыз? Мысалы міне, бұрынғы Жетісу өскен селкелер міне. Бұрынғы. Соны табанға салатын. Ішінде кішкене жұқалау. Бұрынғы мынау. Мына сол бұрыннан қалып қалған союздікі мынау. Совет кезінде селкелер. Мына осындай болу керек. Табаны қатты, и аяғыңызды ауырмайды. Қазір не аяқ киімді детскийлер? Каждый второй ма, екіншісі плоскостопия. Мына артына таза кожа болу керек. Мынау майыспау керек былай, міне. Мынау болмайды, мынау брак. Қатты тұру керек аяқ киім деген. Солай ішінде, сыртта да бәрі кожа не болу керек, таза. Былғары болу керек іші, сырт. Сонда аяқ киім качествосы не болады, жақсы болады. Балалар майтабан болмайды, сондай мына кожаныйлар аяқ киім кисе. Қазір аяқ киімдер бәрі резиновый. Олар вообще балалар кигізуге болмайды. Аяқтары ауырады да, темірлері болу керек. Оларда жоқ, мынандай бәрі жұмсақ, міне, бұлқылап жатыр. Ол болу керек, қатты болу керек іші. Сонда аяқтары ана ровный түзу жүреді да, аяқтары. Сонда бала ауру болмайды. Сол бізге келетіндер, сол бұрыннан келе жатқан таныс 15 жылға, солар қайта-қайта келіп студенттер, сол енді балаларымен келеді, балаларына нетеді. Сол келетіндер. Жұмыс қай кезде жақсы болады аға? Жұмыс сол күзде басталады ақырындап. Жұмыс құдайға тауып, қазір бар, енді неткен кезде бірінші қар түскен күні. Өзіміздің адамдар, ойбай, қар түсті деп, сонда етіктерін чердактардан шығарып, мешоктан шығарып алып келеді. Сол кезде жұмыс басталады ақырындап. Етікшілік екінің бірінің қолы бара бермейтін кәсіптің бір түрі. Дегенмен, бұл да шеберлікпен аса ыждахаттылықты қажет етеді. Бұл шағын шеберханаға неше түрлі адамдар алуан пішінді етіктерін алып келіп жаматып жатады. Ал көптен тәжірибе жинаған етікшілер сол адамдардың етіктеріне қарап ақ, ол пенделердің қандай екенін бірден біле қояды. Оны білдіретін бір тылсым күш емес, өмірлік тәжірибе. Адамдар келеді, өзі аяқ киім алып келеді. Аяқ киімге қарап, біз өзі ойлаймыз қандай адам екен. Күбілер адамдар келеді, аяқ киім кішіне сөртіп, тазалап, сонда ашылған жер, там жыртық жер болады. Сонда көресің, о, сондай адам уже тазалап, берген адам уже, өзі сондай да, өзі аккуратный, таза жүретін адам, өзін мезі сондай, өйде сондай да, өзін қарайтын адам да. Күбілер адамдар болады, қалай болса солай ап келеді. Бере салады мысалы. Өзі сондай адам, мезі сондай онша емес да, нашар. Сондай шатақ адамдар да, өзі қарамайды, қалай болса, не солай жүре береді да, өзіне де қарамайды. Негізі аяқ киім қарайтын адамдар өзі сақтайтын, өзі сондай бір тәрбиелі адамдар болады екен. Мына енді мына аяқ киімді тігіп болғаннан кейін үсті кішкене ескіріп қалғанда, мен соны өзіміз қарап, өзімізді жылтырата береміз бұны. Несіне қарап та, жағдайына қарап. Клиент риза болсын деп жылтыратып береміз. Аяқ киім кремін осындай өзін креммен майлау керек. Кейбіреулер әртүрлі креммен майлайды да, соны аяқ киімдердің үстіне қабат-қабат болып жабысып қалады кремдер. Сондай кремдер көп. Ол кремді біліп алу керек та, бұрынғы жақсы кремдерді мына біз не береміз енді? Ақыл үйретеміз. Осылай кірімді алыңдар деп. Мынаны кешке жағып қойып, сонан кейін таңертең кері алында андай қалын маталар болады. Сонымен сүртіп-сүртіп жіберсеңіз, жылтырап тұрады. Енді киіңіз, аяқ киіміңіз дайын. Мына киіп кетеріңізде болады. Қазақ әлің барда еңбек ет, еңкегенде емерсің дейді. Расымен бұл сөздің жаны бар. Рауанда батқан таң шапағымен таласа тұрып, күн еңкейіп ұясына батқанға дейін
Бізі мен жібін жанына серік еткен етікшілердің әрекетін нағыз еңбектеуге болады. Өйткені екі қолға бір күрек табалмай, орда бұзар шағында атанасына масыл болумен қоймай, етікшілерді аяйтындар да бар. Бірақ сейт етікші қолдан келсе, қандай болсын кәсіпті істеу керек. Еңбек етсең, сонда ғана оның жемісін жейсің дейді. Және ол өз кәсібін мақтан тұтады. Бұл кәсіптен өзі 43 жыл бойы істеп келем. Кәсібімді жақсы көрем. Отбасыларды осы кәсіп арқылы асырап келем. Кәсібімді жақсы көремін.